Тренировка состоит из предложений, предназначенных для запоминания. Каждое предложение диктор повторяет дважды, после чего зрителю дается время для самостоятельного повтора. This exercise is designed for memorizing sentences. Each sentence is repeated twice by the narrator, after which the viewer is given time to repeat it independently. Жазу. Мен жаңа роман жаздым. Ол балаларға арналған еді. Мен жаңа роман жаздым. Ол балаларға арналған еді. Мен кеше ештеңе жазған жоқпын, өйткені шаршадым. Мен кеше ештеңе жазған жоқпын, өйткені шаршадым. Мен бүгін таңертең хат жаздым ба? Мен бүгін таңертең хат жаздым ба? Мен қазір күнделігіме ойларымды жазып отырмын. Мен қазір күнделігіме ойларымды жазып отырмын. Мен қазір жазып отырған жоқпын, ойланып отырмын. Мен қазір жазып отырған жоқпын, ойланып отырмын. Мен саған жазып отырмын ба? Мен саған жазып отырмын ба? Мен ертең мақаланы аяқтап жазам. Мен ертең мақаланы аяқтап жазам. Мен ертең ештеңе жазбаймын, демаламын. Мен ертең ештеңе жазбаймын, демаламын. Мен ертең саған хабарлама жазам ба? Мен ертең саған хабарлама жазам ба? Сен кеше мұғалімге түсініктеме жаздың. Сен кеше мұғалімге түсініктеме жаздың. Сен ештеңе жазған жоқсың, тек тыңдадың. Сен ештеңе жазған жоқсың, тек тыңдадың. Сен ол хатты өз қолымен жаздың ба? Сен ол хатты өз қолымен жаздың ба? Сен қазір досыңа хат жазып отырсың. Сен қазір досыңа хат жазып отырсың. Сен қазір жазып отырған жоқсың, телефонға қарап отырсың. Сен қазір жазып отырған жоқсың, телефонға қарап отырсың. Сен маған қазір жазып отырсың ба? Сен маған қазір жазып отырсың ба? Сен ертең сынып журналына есеп жазасың. Сен ертең сынып журналына есеп жазасың. Сен ертең хат жазбайсың, өйткені уақытың болмайды. Сен ертең хат жазбайсың, өйткені уақытың болмайды. Сен ертең маған тағы жазасың ба? Сен ертең маған тағы жазасың ба? Сіз кеше конференцияда баяндама жаздыңыз. Сіз кеше конференцияда баяндама жаздыңыз.
Сіз ештеңе жазған жоқсыз. Тек сөйлеп тұрдыңыз. Сіз ештеңе жазған жоқсыз, тек сөйлеп тұрдыңыз. Сіз бұл мақаланы өзіңіз жаздыңыз ба? Сіз бұл мақаланы өзіңіз жаздыңыз ба? Сіз қазір өтініш жазып отырсыз. Сіз қазір өтініш жазып отырсыз. Сіз қазір жазып отырған жоқсыз. Ойыңызды жинап отырсыз. Сіз қазір жазып отырған жоқсыз. Ойыңызды жинап отырсыз. Сіз маған электрондық хат жазып отырсыз ба? Сіз маған электрондық хат жазып отырсыз ба? Сіз ертең жаңа жоба туралы ұсыныс жазасыз. Сіз ертең жаңа жоба туралы ұсыныс жазасыз. Сіз ертең есеп жазбайсыз. Өйткені іс сапарда боласыз. Сіз ертең есеп жазбайсыз, өйткені іс сапарда боласыз. Сіз ертең клиентке хат жазасыз ба? Сіз ертең клиентке хат жазасыз ба? Ол өткен жылы өлеңдер жинағын жазды. Ол өткен жылы өлеңдер жинағын жазды. Ол кеше ештеңе жазған жоқ. Тек сурет салды. Ол кеше ештеңе жазған жоқ, тек сурет салды. Ол бұл әңгімені өзі жазды ма? Ол бұл әңгімені өзі жазды ма? Ол қазір фильмге сценарий жазып жатыр. Ол қазір фильмге сценарий жазып жатыр. Ол қазір жазып жатқан жоқ. Достарымен сөйлесіп отыр. Ол қазір жазып жатқан жоқ, достарымен сөйлесіп отыр. Ол саған қазір жазып жатыр ма? Ол саған қазір жазып жатыр ма? Ол ертең жаңа кітап жазуды бастайды. Ол ертең жаңа кітап жазуды бастайды. Ол ертең ештеңе жазбайды, өйткені сапарға кетеді. Ол ертең ештеңе жазбайды, өйткені сапарға кетеді. Ол ертең маған жазып жіберем деді ме? Ол ертең маған жазып жіберемін деді ме? Біз кеше жобаның жоспарын бірге жаздық. Біз кеше жобаның жоспарын бірге жаздық. Біз ештеңе жазған жоқпыз, тек талқыладық. Біз ештеңе жазған жоқпыз, тек талқыладық. Біз бұл мақаланы бірлесіп жаздық па? Біз бұл мақаланы бірлесіп жаздық па? Біз қазір жаңа бағдарлама туралы есеп жазып отырмыз. Біз қазір жаңа бағдарлама туралы есеп жазып отырмыз. Біз қазір жазып отырған жоқпыз, мәлімет жинап отырмыз. Біз қазір жазып отырған жоқпыз, мәлімет жинап отырмыз.
Біз қазір хат жазып отырмыз ба, әлде кейін бе? Біз қазір хат жазып отырмыз ба, әлде кейін бе? Біз ертең университетке ұсыныс хат жазамыз. Біз ертең университетке ұсыныс хат жазамыз. Біз ертең ештеңе жазбаймыз, өйткені мереке болады. Біз ертең ештеңе жазбаймыз, өйткені мереке болады. Біз ертең есеп жазамыз ба, әлде жұма күні ме? Біз ертең есеп жазамыз ба, әлде жұма күні ме? Сендер кеше сыныпта жоспар жаздыңдар. Сендер кеше сыныпта жоспар жаздыңдар. Сендер ештеңе жазған жоқсыңдар, себебі дәптерлеріңді ұмытып кеткенсіңдер. Сендер ештеңе жазған жоқсыңдар, себебі дәптерлеріңді ұмытып кеткенсіңдер. Сендер бұл шығарма жаздыңдар ма? Сендер бұл шығарма жаздыңдар ма? Сендер қазір үй жұмысыңды жазып отырсыңдар. Сендер қазір үй жұмысыңды жазып отырсыңдар. Сендер қазір жазып отырған жоқсыңдар, ойнап отырсыңдар. Сендер қазір жазып отырған жоқсыңдар, ойнап отырсыңдар. Сендер қазір маған жауап жазып отырсыңдар ма? Сендер қазір маған жауап жазып отырсыңдар ма? Сендер ертең тест сұрақтарын жазасыңдар. Сендер ертең тест сұрақтарын жазасыңдар. Сендер ертең баяндама жазбайсыңдар, тек оқисыңдар. Сендер ертең баяндама жазбайсыңдар, тек оқисыңдар. Сендер ертең тағы хат жазасыңдар ма? Сендер ертең тағы хат жазасыңдар ма? Сіздер кеше жиналыс туралы хат жаздыңыздар. Сіздер кеше жиналыс туралы хат жаздыңыздар. Сіздер ештеңе жазған жоқсыздар, себебі кеш болып кетті. Сіздер ештеңе жазған жоқсыздар, себебі кеш болып кетті. Сіздер бұл жобаны бірге жаздыңыздар ма? Сіздер бұл жобаны бірге жаздыңыздар ма? Сіздер қазір студенттерге ұсыныс хат жазып отырсыздар. Сіздер қазір студенттерге ұсыныс хат жазып отырсыздар. Сіздер қазір жазып отырған жоқсыздар, демалып отырсыздар. Сіздер қазір жазып отырған жоқсыздар, демалып отырсыздар. Сіздер маған қазір жауап жазып отырсыздар ма? Сіздер маған қазір жауап жазып отырсыздар ма? Сіздер ертең жаңа келісім шарт жазасыздар. Сіздер ертең жаңа келісім шарт жазасыздар. Сіздер ертең баяндама жазбайсыздар, себебі оны бүгін аяқтайсыздар. Сіздер ертең баяндама жазбайсыздар, себебі оны бүгін аяқтайсыздар.
Сіздер ертең есеп жазасыздар ма? Сіздер ертең есеп жазасыздар ма? Олар өткен айда пьеса жазды. Олар өткен айда пьеса жазды. Олар кеше ештеңе жазған жоқ, сурет салып отырды. Олар кеше ештеңе жазған жоқ, сурет салып отырды. Олар бұл әңгімені бірге жазды ма? Олар бұл әңгімені бірге жазды ма? Олар қазір журналға мақала жазып отыр. Олар қазір журналға мақала жазып отыр. Олар қазір жазып отырған жоқ, жиналыста отыр. Олар қазір жазып отырған жоқ, жиналыста отыр. Олар маған қазір жауап жазып отыр ма? Олар маған қазір жауап жазып отыр ма? Олар ертең жаңа сценарий жазуды бастайды. Олар ертең жаңа сценарий жазуды бастайды. Олар ертең ештеңе жазбайды. Себебі жолға шығады. Олар ертең ештеңе жазбайды, себебі жолға шығады. Олар ертең мектепке хат жазып жібереді ме? Олар ертең мектепке хат жазып жібереді ме?